биогеохимия және экотоксикология пәні төртінші дәріс тақырыбы биогеохимиялық циклдерінің биогенді шөгінділерінің қалыптасуындағы рөлі әртүрлі элементтердің геологиялық және геохимиялық циклдерінің тасмалдануы, олардың биологиялық циклдерінде биогенді шөгінділері мұнай газ және көмір әртүрлі биогендіқ шөгінділерінің қалыптасуымен тікелей байланысты кероген жоғары топырақ қабаттарындағы шөгінділердің геохимиялық ысу процесінде мұнай мен газдың көптеген кен орындары үшін негізгі бастама материалы болып табылады кероген тұнбалы жыныстарында ыдыраған органикалық жоғары молекулярлы заты болып табылады қазіргі уақытқа дейін кероген жер бетіндегі органикалық көміртегінің ең кең таралған формасының бірі болып табылады кероген тұмбалы шөгінділеріндегі теригенді детриттер, микроағзалар мұхит пен теңіздегі өсімдіктер мен жануарлардың қалыптасқан тұмбаларынан құралады жердің геологиялық тарихында кероген өте қарапайым мономерлер конденсациясы кезінде кешенді жоғары молекулярлы заты ретінде қалыптасқан яғни мономерлер полимерлы биологиялық бастамасының бастапқы молекулярлы деструкциясы, әртүрлі биогеохимиялық процестеріндегі шөгінділердің мен тасымалдануы кезінде түзіледі артып келетін температура мен қысымның әсерінен тұмбалы органикалық және бейорганикалық массасының эволюциясы әдетте үш сатылардан тұрады Диагенез, катагенез және метагенез. органикалық массасы үшін осы сатылары қарастырылады диагенез төменгі температурада органикалық материяның микробты және химиялық тасымалын көрсетеді және жанағана ғана көмілген шөгінділерінен басталады катогенез тұмбаларды көмі кезінде температурының артуында термальды бұзылған керогеннен түзілетін мұнай және газдың қалыптасуын құрайды Тұмбалы бассейндегі органикалық заттарының соңғы эволюция сатысын метогенез деп атайды мұнай мен газдың қалыптасу процесінде керогеннің термальды деструкциясы катогенез сатысында орын алады жоғары температураның әсерінен әдетте елу градустан ә, градус цельсия және геологиялық уақыт бойына керогеннен сұйық және газ тәріздес көмір сулары түзіледі химиялық тұрғыда бұл көміртек байланыстарының сілтілеумен байланысты сондай ақ гетер атомдарын құрайтын басқа да органикалық қосылыстары қалыптасады оттек күкірт және азот одан әрі мұнай өте жоғары температурада газға тұр алмасады соңғы сатыларында метагенез метан газының бастапқы сұйық көмірсуларынан керогеннің жоғары температуралық ыдырауы салдарынан түзіледі керогеннен мұнайдың қалыптасуы көміртегі қалдығының сутегімен сұйық түріндегі сутегімен шоғырланған байланысының реакциясы болып табылады соңғы нәтижеде сутегімен кеделенген сатысының кристалдануынан кейін кейінгі метагенез сатысындағы графит қалыптасуы мүмкін керогеннің бұл элементті эволюциясы сутек пен көміртек оттек пен көміртек атом қатынасының диаграммасы немесе ван кревелан диаграммасы ретінде көрсетілген осы фигурыда әртүрлі кероген типтері алдыңғы материалындағы сутегі мен оттегінің құрамына тәуелді бөлінеді бірінші екінші үшінші типтері осы суретте көрсетілген негізгі эволюция бағыттары диагенез процесінде көмір қышқыл газы су молекуласы оттегі генерациялайтын молекулаларының кемуіне байланысты оттек және көміртек атом қатынасының бастапқы кемуін білдіреді одан әрі ерте катогенез процесінде гетеро атомдарының байытылған битумдарының фракциялық босатылуы болады сутек пен көміртек атомдық қатынасының көп мөлшерде кемуі катогенез және метагенез бойында жалғасады яғни кероген энертті көміртегі қалдыққа түр алмасуына дейін жалғасады мұнай шикізатының құрамын анықтайтын ең маңызды факторларының бірі органикалық материалдармен тірі ағзалардың қалдықтарын құрайтын көмілген жыныстарының шарттарын олардың термальді эволюциясын және туынды түр алмасу процестерін атауға болады физикалық және химиялық құрамы мұнай шикізат затының құрамын сипаттайды мұнай шикізатының дистилляциясы қайнау температурасына тәуелді мұнай фракцияларының қапталды таралуын көрсетеді мұнай шикізатты шикізаты мен оның дистилляция фракциялары күкірт құрамы тығыздығы икемділігімен рефракция индексі басқа да физикалық көрсеткіштерімен сипаттайды мұнай шикізаты бағаналық немесе жұқа қабаты сұйықты хроматографиясын пайдаланумен әртүрлі фракцияларға бөлінеді Сөретін, осы суретте мұнай шикізатының үлгілері көрсетілген оның ішінде шоғырландырылған көмірсулар және изо алкендар парафиндер циклоалкендар нафтендер және хош иісті көмірсулар топтар бойынша көрсетілген бөлімшелері мұнайды топ, топтастыру кезінде қолданылады сулардың бастамалары құралатын барлық тұмбалы жыныстары аквальды шарттарында қалыптасады олар жер бетінде тіршілік ететін органикалық массасының әртүрлі мөлшерінің құрайды жер бетіндегі биогеохимиялық циклдері осы үлестің мөлшерін анықтай алады әсіресе континент аралық бассейндерімен үлкен өзен сағаларында жер бетіндегі органикалық материя әдетте целлюлоза мен лигнин секілді фракциялармен шоғырланған олар қышқылдандыру дәрежесіне байланысты мұнайдың бастамасы ретінде қарастырылмайды керісінше липидті фракциялар микроағзалардың биомассасымен бірге тұнбалы жыныстарының құрамына тасмалданады. теңіз керогені әсіресе күкіртпен шоғырланған формасы ерте катогенез процесінде мұнайдың асфальт және смала элементтерімен шоғырланған шикізаттарын өндіруге қабілетті болады мұнай шикізатындағы күкірттің мөлшері тұнбалы жыныстарының минералогиялық құрамымен тығыз байланысты әдетте мұнай күкіртпен шоғырланады яғни тұнбалы жыныстары карбонатты немесе силикатты ұсақ тастарының фрагменттерін құрайды бұл анаэробты жағдайларда болады оның өзі органикалық массасының консервациялауына ықпал етеді осындай жағдайларда сульфат редукциялаушы бактериялары сутегі сульфиттер, сульфиттерін немесе басқа да бейорганикалық күкірт қосылыстарын қалыптастырады органикалық зат және күкіртпен реакцияланғаннан кейін түзілетін қосылыстары кероген құрамына және одан әрі мұнайдың құрамына қайта қосылады мұнайдың мұндай түрлері калифорния солтүстік каспий және жақын шығыста байқал, байқалады әртүрлі физикалық химиялық және биогеохимиялық процестері су қабатында болатын еритін және өлшемді органикалық материяның құрамында әсер еткен Бір қатар факторлардың орасан зор мәні бар ол құрлық бетінен тасмалданатын немесе жер асты суларына биосинтезделетін биосинтезел... органикалық материялардың саны мен мөлшері келесі транспорттың іске қосылған механизмы. келесі тасымалдау механизмдерін басқаратын биологиялық қауымдастықтарының құрылымы соңғып, ол судың физикалық сипаттамасы су қабатының тереңдігі тотықтыру қалпына келтіру потенциалы температурасымен және тағы басқалары осы суретте геологиялық жыныстарының мұнай жастық көрсеткіштері берілген мұнаймен шоғырланған солтүстік беткіліндегі тұм, тұмбалы жыныстары миссисипи және төрттік құмдақтарынан конгломераттардан ә, сланец пен карбонаттарынан тұрады оның жасы 65 бестен үш миллион жылға дейін есептеледі осымен дәріс аяқталды тыңдағандарыңызға рахмет